Өнер әлемде бәсеке қызып тұр. Біреулер өнер мектебін ашып, кәсібін дөңгелетсе, келесілері бастаған ісін аяқсыз қалдырған. Сонда өнер иесінің бірі Жазира Байырбекова. Кезінде көйлек салонын ашқан Жазира бизнеспен айналысу қолынан келмейтінін айтып отыр. Толығырақ Арай Жұмаш қызының бейнематериалында. Бір кездері көштен қалғысы келмеді ме? Әлде сансыз көп көйлектерінің обалын алғысы келмеді ме? Жазира Байырбекова дүркіретіп көйлектер дүкенін ашқан еді. Алайда жалға берілетін көйлектерінің пайдасынан зияны көп болады, дейді өнер иесі. Сіздің неше көйлегіңіз бар? Мен санамаппын. Неге бар санау керек? 100-ге жете ме? 100-ге жетпейді. Ары кетсе үйде тұратын 5-6 көйлек қана тұрады, бірақ мен айына 2-3 көйлекті тіктіртем. Мен ең бірінші көйлектер салонын аштым ғой. Көйлектер салонын ашып, жаңа жалға бердім прокатқа. Ол ақшаны адамдарға көмектестім айналада. Бірақ қайырымдылық жасайды екен дегенді естігенде, адамдардың барлығы сұрап, сондай көбейіп кетеді екен, мен қиналып қалдым уже. Қазір Инстаграмда дайректке де кірмейтін болдым. Ашып қарасам, көмек сұраған адам күнде 150-200 адам жазады. Сонымен мен ол көйлекті жалға беретін дүкенімді жауып тастадым. Осындай кәсіп ашу арқылы қайырымдылық жасауды көксеген Жазираны нағыз атымтай жомарт деп жағалағандар аз болмапты. Табыс негізі жақсы түсті. Табыс жақсы түсті, бірақ көмек сұраушылардың саны одан сайын көбейіп кетті де мен барлығына жетпей. Мысалға, бір адам келіп, жағдайын жоқ, мен 5 балам бар, күйеуім жоқ деп, бір әйел келеді. Онда сіз келесі аптада келіңіз, бір апталық табысты жинап қояйық деп. Сосын 2 күннен кейін тағы келеді, оған келесі аптада кейін солай күтіп жүреді. Қазіргі нарық заманында қосымша табыс көзі еш артықтық етпейді. Оның ішінде нәзік жандылар қауымына. Өзінің қолында ақша бар кезде Жазира оңды-солды еркін жұмсай алған. Бірақ Жанболаттан ақша сұрамайтын болған сол көйлек салоны бар кезде, біреуге беру үшін Жанболаттан сұрайтын, ана кісіге көмектесіп жіберейік, 200 мың берші, ана кісіге көмектесейік, 100 мың берші, 300 мың берші деп. Көйлектер салоны бар кезде сұрамай сол жерден алып бере беретін едім. Қазір енді жаптым, қайырымдылықпен айналысуды қазірше тоқтаттым. Ал бүгінде әнші сахналық киімдері мен әшекейлерін үйінде музейдің экспонаты ретінде ұстамай бірден беріп отырады. Тек үлкен үстін демей тындырған дұрыс демекші, енді қайырымдылық үшін дүйім жұртқа дабыра қылмай жасап жүр. Шынымды айтсам, мен киімдерімді 2-3 ай киім, одан кейін менде беретін адамдар көп айналамды. Соларға таратам, көп болып жиналып тұрмайды ешқашан. Ары кетсе бір 10 отырар, ең көп дегенде. Әшекейді де, көйлекті де. Өзім беріп тұратын адамдарым бар, соларға берем. Талай қыздың қолынан ұстап, құтты орнына ұзататын әнші Жазира Байырбекова енді өз ұлының келін түсірер уақытын асыға күтіп жүр. Арай Жұмаш қызы, Айболат Шекебай, Headliner.